Ал Қазақстан халқына ұялы байланыстың озық өнімдерін ұсынып жүрген Кейсел компаниясы сапаға қатты көңіл бөле бастады. Жыл басынан бері желілерді жақсарту мақсатында 5 миллиард теңгеге жуық инвестиция жұмсаған. Нәтижесінде еліміздің 96% аумағы ұялы байланысқа қол жеткізіпті. Әріптестерінен оқ бойы озып тұрған Кейсел байланыс операторы Қазақстан бойынша ұялы байланыстың сапасын анықтау мақсатында 5650 шақырым жол жүрді. 3G технологияны дамытудың арқасында деректерді тарату көлемі артып, бір жылда 16 миллион гигабайтты құраған. Инвестицияның көп бөлігін Алматы мен Астанадағы желіні жақсартуға жұмсадық. Негізгі станцияларға арнайы құрылғылар орнатып, байланыс сапасын арттырдық. Нәтижесінде абоненттеріміз жылдамдықтың артып, желінің жақсарғанын растап отыр. Аптасына 7 күн тәулігіне 24 сағат клиенттерге қызмет көрсететін Кейселдің байланыс орталығында 200-ден астам адам қызмет етеді. 3 тілде жауап қататын операторлар 17 жылда 90 миллион қоңырау қабылдаған. Олардың 80% алғаш хабарласқанда, 75% бірінші минутта мәселесін шешіпті. Ал техникалық орталықтың жауапкершілігі орасан. Алматы қаласындағы Кейсел компаниясының техникалық орталығы ұялы байланыс пен оның сапасын бақылап отыратын негізгі орталық. Мұнда Қазақстанның әр өңіріндегі байланыстың жағдайы мынадай үлкен мониторларда жіті қадағаланады. Мы запустили новую. Қызмет көрсетудің озық үлгісі ретінде Кейсел Стор дүкендерімізді айталамыз. Әзірге елімізде мұндай 5 орталық бар. Онда клиенттеріміз тек сауда жасамайды, өзіне қажетті қосымшалармен ақпаратты алып демалып қайтады. Маусым айында іске қосылған Алло Қазақстан тарифтік жоспарына осы күнге дейін 1 миллионнан астам абонент қосылған. Ел арасында жылдан танылған тарифтің әсерінен Кейсел желісіндегі трафик 40%-ға артқан. Жарас Ниязбек, Думан Сүлейменов, Информбюро, 31 арна, Алматы.